Санжар Әділев 56 келі 700 грамм салмақ дәрежесінде сынға түседі. Қазір отандасымыздың қарсыласы Тәжікстан спортшысы Умедулло Урфоновты көріп отырсыздар. Жарыс алаңына беттеп келеді. Әрине ақтықсын финал, сондықтан да бұл жекпе-жекке сақадай сайын деп ойлаймыз. Жалпы турнир барысында, әлем чемпионаты барысында спортшылардың деңгейі өте жақсы болды. Енді еске сала кетейік, бұл әрине әуесқойлар арасындағы спортшылардың бәсекесі, сондықтан да төрешілер дәл осы жекпе-жектерге қалдық жайтын төрешілер жағдайдың көп ушығып кетуіне жол бермейді, сондықтан да енді әуесқой және кәсіпқой аралас жекпе-жек бөлінетіні түсінікті. Сондықтан да бүгін тағы бір үш бірдей кәсіпқой арасындағы отандастарымыздың жекпе-жегін көруге мүмкіндік болады. Ал қазір міне жарыс алаңына беттеп келе жатқан отандасымыз Санжар Әділев әрине қазақстандық жанкүйерлердің үлкен қошеметіне бөленіп отыр. Санжар өте жақсы өнер көрсеткен, айтып кеттім, жартылай финалда Азатбек Анарбайұлын айқын басымдықпен жеңген. Уақытынан бұрын, яғни партерде де жұдырықтасуда алдына жан салмайды екен. Яғни бұған дейін жаттығу барысында отандасымыздың өнеріне тәнті болған, яғни Хабиб Нұрмағамбетовтің әкесі Әбдіманап Нұрмағамбетов дәл осы Санжар Әділевтің өте жақсы жетістікке жететініне сенім білдірген болатын. Яғни әзірге міне әлем чемпионаты атануға қазір тамаша мүмкіндігі бар отандасымыздың, сондықтан да тек қана сәттілік тілейміз. Финалдық бәсекелер екі раундқа жалғасады, екі раунд 5 минуттан тұрады. Яғни сондықтан да спортшымызға сәттілік тілейміз. Ал үш бірдей өтетін кәсіпқой жекпе-жектер үш раундтан тұрады. Иә, көк бұрыштан жаңа бізге Умедулло Урфоновты таныстырып кетті, 25 жасар спортшы. Әрине спортшылардың әзірге рекорды жоқ, әуесқой спортшылар болғандықтан, сондықтан да көк бұрышта міне Санжар Әділев 21 жасар отандасымыз намысты қолдан бермейді деп сенейік. Әрине қазір салқынғанда әрине өз жанкүйерің алдында өнер көрсету оңай емес психологиялық тұрғыда, дегенмен де бұл әлем чемпионатына өте жақсы дайындықпен, физикалық тұрғыда, психологиялық тұрғыда жақсы дайындықпен келген әрине Санжар Әділев намысты қолдан бермейді деп есептейміз. Қазір міне өзіміз көріп отырғандай тәжікстандық спортшының көзқарасында бұл жекпе-жектің жауапкершілігін жақсы түсінуге болады. Сонымен алғашқы раунд әрине жұдырықтасуда, кеше біз тік тұрып жұдырықтасуда Санжардың өнеріне тәнті болғанбыз. Асықпайды, салқынғанда соққылар өте ауыр. Яғни қырғыз спортшына қарсы өткізген жекпе-жекте біз қарсыласын екі бірдей соққымен есеңгіретіп бастағанын көрдік. Дер кезінде төреші іске араласып, яғни кездесуді тоқтатқан болатын. Яғни бүгінде қазір тәжікстан спортшының соққысы мүлт кетті. Тағы бір әрине ара қашықтықты ұстауда екі спортшы да. Санжар Әділев қолбағының қызыл жолағы бар, түсінікті болу үшін ақ қысқа шалбарда. Енді тәжікстан спортшы қарсы қазір отандасымызды партерге түсіріп алуға тырысатын шығар, дегенмен яғни партерге түсіру айлай тәсілі қолданатын болса партерге түсіріп онда ұпай берілетіні анық. Қазір міне бұл сыннан сүрінбеді Санжар. Енді өз кезегінде қазір қарсыласын партерге алып соқты. Ең басқасын қайлап үстіне шығып алуға тырысу керек, одан кейін үстіне соққы жаудырып болмаса иә тордан ұстауға болмайды, төреші оны жақсы біледі, ережені сақтау керек.
дегенмен міне қазір партерге түсіріп алды, әрине ұпай беріледі. Қазақстандық жанкүйерлердің қолдауын көріп отырсыздар. Қазір отандасымызды шабыттандырып, қанаттандырып, яғни алға жетелеуде, бірақ сауатты қорғануда әзірге. Шынын айту керек, Умедулла Урфонов, Тәжікстан спортшысы. Иә, соққыларды жиі белсенді қимылдау керек партерде. Егер сылбыр қимылдайтын болса, әрине төреші спортшыларды тік тұрғызып жүретін жақсы білеміз. Әзірге арқасын беріп қойды, енді тұншықтыру әдісіне, не болса қолын ауырту әдісіне салып көретін шығар. Қазір отандасымыз осы мүмкіндікті пайдаланып қалу керек. Тордан ұстауға болмайды, дегенмен тордың көмегіне жүгінетін сияқты тәжікстандық спортшы. Өзіңіз көретіндей рингтің астына тормен қоршалған, яғни спортшылардың яғни рингтен шығып кетпеуіне арнайы жасалған. Ал қазір енді тұншықтыру әдісін салып көретін шығар, егер мүмкіндік болып жатса. Дегенмен әлі күші бар әрине тәжікстандық спортшының, жекпе-жек енді ғана басталған. Ал есесіне соққылар жаудырып қарсыласының ашылуына жағдай жасап, одан кейін қолды өткізіп алса тамағына қарай тұншықтыру әдісіне салуға тамаша мүмкіндік бар. Аяғымен жақсы орап алды белін қарсыласының Санжар. Ал енді жақсы мүмкіндік, қазір жекпе-жек уақытына бұрын аяқталып қалу әбден мүмкін. Әзірге шыдап бағуда тәжікстандық спортшы. Дегенмен Санжардың не өзіңіз көріп отырғанда екінші мәрте енді оң қолымен тұншықтыруда. Қазір тынысы тарылып төрешіге де қазір әрине өте сақ болу керек. Спортшы есінен танып қалу әбден мүмкін, дегенмен жоқ, бұл жолда отандасымыздың қолын шығарып үлгерді. Соққылар жиі бақты қазір бағытта көрек. Қарсыласын тағы бір мүмкіндік, дегенмен әрине енді оңайшылықпен ұтылғысы келмейді. Қай спортшы әлем чемпионатының ақтық сынында ұтылғысы келеді дейді? Сондықтан да әзірге Умедулла Урфонов отандасымыз уақытынан бұрын жеңіс жетуіне мүмкіндік беретін емес. Тұрып кетуге тырыса да, бірақ аяғымен белін орап алған, ол да оңай емес. Кезекті мәрте қазір тұншықтыру әдісін салып көруде. Иә, тормен әрине тордың көмегіне жүгінуге болмайды. Ал тәжікстандық спортшы қазір отандасымыздың үстіне шығып кетуге тырысатын шығар, бірақ ондай мүмкіндікті бермеу керек. Иә, қауіп сәттен сытылып шығып кетті. Енді соққыларын жаудыруда Санжарға қазір әрине қорғану керек. Дегенмен де бірінші раунд қорытындысы бойынша отандасымыз ұпай санымен алды деп есептейміз. Өте жақсы өнер көрсетті Санжар Әділов. Енді дәл осы үзілістен кейін де шешуші раундта қарсыласының айласын асырады деп есептейміз. Естеріңізге сала кетейік, бүгінгі трансляция үстел үшін қызмет жасайтын әріптесім Аян Төлеген және мен Самат Ахмет. Сөз кезегі әріптесіме берейін. Доброго времени суток, уважаемые друзья, любители спорта. В прямом эфире нашего телеканала, как вы уже поняли, впервые в нашей истории, в истории казахстанского спорта, пятый чемпионат мира по смешанным единоборствам. Сегодня второй день соревнований, он же и заключительный, финальные поединки. Вчера, также в эфире нашего телеканала, вы были свидетелями того, как прошли квалификационные и полуфинальные поединки. И сразу же хотел бы отметить, что сразу пятеро казахстанских бойцов вышли в решающую стадию соревнований, где будут сражаться за главные медали турнира. На прошлогоднем чемпионате мира в Макао, в Поднебесной, наши спортсмены заняли второе общекомандное место, завоевав две серебряные и четыре бронзовые награды. И россияне тогда стали безоговорочными лидерами, завоевав все золотые медали во всех 10 весовых категориях. В этом году, как обещают нам организаторы, хозяева турнира, хотят переменить они полностью ситуацию. Ну а пока что идет второй раунд поединка между нашим земляком Санжаром Адиловым и
гостем из Таджикистана Умедолу Арфоновым. Я хотел бы представить, уважаемые друзья, нашего эксперта в студии, представителя Национальной Федерации ММА, панкратиона и грэплинга Республики Казахстан Армана Абдрахманова. Арман уже вчера делился своими знаниями по поводу ММА в нашей студии. Сегодня снова уже в финальной части. Добрый вечер, уважаемые любители спорта. Сегодня мы ведем прямую трансляцию на телеканале «Казспорт» 5-го чемпионата мира по ММА. И сейчас у нас финальный поединок Санжара Адилова против Умедолу Урфонова. Санжара Адилова, между прочим, заметили еще на сборах в Дагестане, в России. Тогда да, очень лестную оценку поставили. И при грамотной работе с этим спортсменом, конечно же, из него может получиться хорошее. Профессиональный боец. Ну а я хотел бы отметить и напомнить, уважаемые друзья, что это любительский ММА, это не бои без правил, это не кровавый спорт, поэтому здесь все в рамках закона, очень хорошая защита, очень компетентные судьи, поэтому будем смотреть, наслаждаться и, конечно же, болеть за наших казахстанских ребят. Ну а пока что у нас второй раунд. Санжар очень грамотно работает в борьбе, забрал спину он Урфонова и здесь работает как, так же, как и в первом раунде, пытается забрать спину и выйти на удушение. Но пока что Урфонов сопротивляется и проявляет очень активные элементы защиты. Всего мы увидим 10 поединков, 8 у мужчин, 2 у женщин. И сразу хотел бы отметить, что у россиян здесь 8 представителей в финале, 1 женщина. У Казахстана 5 представителей, 1 представительница прекрасного пола. Это Мария Агапова. У Беларуси 2 человека в финалах, и одна из них Лилия Казак. Ну а остальные страны — Таджикистан, Кыргызстан, Украина, Узбекистан и Китай — представлены по одному бойцу в финалах 5-го чемпионата мира. Ну и, конечно же, здесь уже нужно будет поздравить сборную Казахстана и всех наших болельщиков с 3 бронзовыми медалями. Это Алтынбек Бахтыгельдинов, Алимжан Сулейменов и Зарина Кадырбаева завоевали бронзовые медали чемпионата мира. Сейчас идет очень активная борьба в углу. И здесь ни на секунду не оставляет и ни сантиметра не оставляет пространства своему гостю из Таджикистана наш боец. И как вы видите, в спортивном комплексе «Даулет» собравшиеся трибуны очень активно поддерживают каждый удар нашего земляка. Санжар Адилов активно работает в стойке. Прижимает он Урфонова канатом. И здесь уже отрабатывает и ноги, и коленем очень активно работает. И есть перевод в партер. Именно так он работал в первом раунде. Также нужно работать ему во втором, чтобы добыть победу по очкам решением судей. Напомню, что финальные поединки проходят по формуле 2 раунда по 5 минут. Если же полуфинальные и четвертьфинальные поединки были 2 раунда по 3 с экстра раундом также по 3 минут, то здесь уже совсем другая стратегия, другая тактика нужна. Потому что 5 минут это, не, как правило, не 3 минуты. И здесь уже нужен такой хороший, уверенный бензобак, чтобы функциональной готовности хватило на все раунды. Сейчас Санжар Адилов очень грамотно ведет эту игру. Опять, как в первом раунде, забирает он спину и пытается выйти на удушение. В любом случае, Санжар Адилов по очкам уверенно лидирует. Показал он и в первом пятиминутном отрезке, и сейчас под занавес. Остается всего одна меньше минуты до конца поединка. Но у Санжара Адилова есть хорошая возможность сегодня стать чемпионом мира на первую ступень пьедестала почета. Я также напомню, что эта категория 56,7 килограмма до этого не было. Ее не было в чемпионатах мира. И, возможно, наш парень, наш Санжар Адилов, станет не только первым чемпионом сейчас на этом данном чемпионате мира, но и вообще за всю историю чемпионатов мира станет первым чемпионом в этой категории. Да, уважаемые друзья, история пишется на наших глазах, поэтому давайте дождемся последние эти 19-18 секунд и пожелаем удачи. В любом случае, это ММА. Здесь в любую секунду может картина перевернуться да. с ног на голову. Поэтому не будем забегать вперед, а просто посмотрим на хороший поединок. Очень хороший ракурс нам предоставляют режиссеры трансляции. И здесь по-настоящему отчаянные попытки нашего гостя из Таджикистана продемонстрировать хотя бы толику своих бойцовских качеств. Но поединок завершен. И Санжар Адилов. Во-первых, его можно поздравить с хорошо проделанной работой. С его безусловно, очень грамотно отработал он мышлением на этот поединок. Ну и будем ждать официального решения судей.
Напомню вам, уважаемые друзья, что здесь Таджикистан представлен одним спортсменом. Это Умидало Орфонов. И весовая категория до 56,7 килограмм. Здесь все чемпионы Казахстана участвовали на чемпионате мира. И пятеро из них уже в финальной части. Поэтому можно смело говорить, что лучшие из лучших, сильнейшие на всей территории нашей страны бьются за медали чемпионата мира. Очень хорошие сборы провела команда Айбека Шокпытова, главного тренера сборной Казахстана. И 12 дней в Актобе сейчас как раз таки приносят хороший результат. Единогласным решением судей в этом поединке победу одержал боец Красного Рига Санжар Адилов. Сборная Казахстана, первое золото в нашей копилке. Поздравляем всех любителей ММА. И сейчас благодарит ринг, благодарит соперника наш боец. Молодой 21-летний парень на наших глазах переписал историю мирового ММА. И почетный круг с флагом Республики Казахстан. Это, конечно же, самые лучшие эмоции, что можно получить сегодня в этом спортивном вечере. Я, дұрыс айтасың, Аян, мне Казахстан құрамасының қоржында алғашқы алтын медаль түсті. Құмбатты қазақстандық жанкүйерлер, сіздерді құттықтап қояйық. Санжар Әділов дәл осы 56 келі және 700 грамм келі салмақ дәрежесінде финалда тәжікстандық Умидолла Орфоновты айқын басымдықпен жеңген болатын. Төрешілердің барлығы бірауыздан жеңісті Қазақстан спортшына берген. Яғни жекпе-жек барысында өздеріңіз көргенде қарсыласын бас көтеруіне мүмкіндік берген жоқ. Нәтижесінде Санжардың жеңісімен біз әрине құттықтаймыз. Әрине бұл үлкен жетістік. Бұған дейін дәл осы 56 келі және 700 грамм салмақ дәрежесінде жекпе-жектер алғаш рет өтіп отыр. Сондықтан да міне дәл осы дүниежүзілік аралас жекпе-жек қауымдастығының тұжырымы бойынша дәл осы 57 келігінде салмақ дәрежесіндегі алғаш рет әлем чемпионатына қазақстандық спортшы жетіп отыр. Бұл да яғни тарихта қалатыны сөзсіз. Сондықтан да біз әрине Санжар Әділовтің бапкерлерін, жақындарын дәл осы жеңіске үлес қосқан азаматтардың барлығына үлкен алғыс білдіреміз. Сондай ақ Санжар да өз кезегінде қазақстандық жанкүйердің сенімін ақтады. Қазір енді марапаттау салтанаты. Сонымен алтын медальді Санжар Әділов, күміс жүлдені тәжікстандық Умидолла Орфонов, ал қола жүлдегерлер Беларусь спортшысы Андрей Калетниц және Қырғызстан спортшысы Азатбек Анарубайұлы. Қазір жарыс рингке шақырылды. Қазір марапаттау салтанаты өтуде. Әрине енді медальдер мен дипломдар қазір табысталады. Қола жүлдегерлерге міне Қырғызстан спортшысы, жартылай финалда отандасымыз Санжар Әділовке уақытына бұрылтылық болған. Ал күміс жүлде Тәжікстан құрамасының үлесінде. Енді қолдан келгенше қарсылық көрсетуге тырысты Умидолла, бірақ енді өздеріңіз көргендей міне алтын медаль, диплом және чемпиондық белбеу қазір тағылу керек отандасымызға. Құтты болсын. Енді дәл осы Санжар Әділовтің жеңіс шеруін қалған отандастарымызға жалғастырады деп сенеміз. Міне чемпиондық белбеу, азаматсың, қаншама жылдар төккен еңбек табан ет маңдай терінің арқасында келіп отыр. Жарайсың Санжар, ел намысын ақтап. Міне қазір енді көптен күткен жеңісіне қол жеткізіп отыр. Міне өте бұл кеш біраз жылдарға есте қалатын түсінікті. Әрине қазір естелікке суретке түсу. Жарайсың Санжар тағы да. Әрине алдағы уақытта да өтетін әлем чемпионаты болсын, халықаралық жарыстар болсын, әрине Санжар Әділов өзінің жеңістермен жанкүйерді
қуантады деп есептейміз.